Таңсыз қымбатты көрермен, жетсу арнасында сапарлай хабары. Бүгін біз Жоңғар Алатауы ұлттық мемлекеттік табиғи паркіне келдік. Бүгінгі мақсат Сиверс алмағаштарының шоғырланған жерін көрсету. Қазір теңіз деңгейінен 850-900 метр биіктікте тұрмыз. Енді бұл жер алмағашының ең көп шоғырланған жеріне бара жатқандағы ең алғашқы нүкте. Ары қарай әлі де қызық болады, сондықтан арнадан ауыспаңыздар. Табиғи паркте қазір өрт кезені қаупы өршіп тұрған кез, сондықтан біздің ұлттық табиғи паркымыздың қызметкерлері осындай мин паласы жолақтарын жасайды. Алдын алу, яғни өртті болдырмау, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау кезінде жасалатын мин паласы. Енді бұл қандай аумақта алып жатыр қазір бұл жолақ? Бұл жолақ ұлттық табиғи парктің аумағында алып жатыр, себебі егер де мысалы келген турист немесе демалушы бір өрт қауіпсіздігін өрбіткен жағдайда сақтап қалу үшін жасалған болған өрт жолақтар бізде. Көрерменді қазір қызықтырып отырған сұрақтың бірі ол, қаншама аумақты алып жатқан алма ағаштары гүлденгеннен кейін оның жеміс беретіні сөзсіз. Жемістер қайда барады, кім жинайды дегендей. Себебі ұлттық табиғи парк аумағын 1,5% осы сиверс алма ағашы алып жатыр. Біз бұл алманы қорғауды талап етеміз. Себебі бұл алманың тұқымын басқа жаққа алып кетуге, көшеттерін басқа жаққа отырғызуға болмайды. Бұған қатаң тыйым салынады. Ерекше қорғалатын табиғи аумақтың заңнамасына яғни бағынамыз біз. Яғни алмалар, жемістер ешқайда кетпейді, ешкім алмайды, осы бақта қалады. Ал енді бұл жерге туристер қаншалықты жиі келіп тұрады? Бұл жерге көбінесе осы сиверс алма ағашы біздің ұлттық паркымыздың бренд болғаннан кейін бұл жерге туристер көп келеді. Ең көбінесе Германиядан, Норвегиядан, Болгариядан осы атақты ученылар дейміз ғой, ғалымдар, сол қызметкерлер келеді, зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Бұл негізі маршрут, үшінші маршрут танымдылық, ғылыми танымдылық мақсатта өткізілетін маршрут. Сиверс алма ағашының жабайы жерлермен өсетін алқаптармен жүріп өтеді. Ал енді осы келетін кісілерге, саяхатшыларға қауіпсіздік ережелерінде не қатаң ескертіледі? Қауіпсіздік ережелерінде ең басты біз бұл алма ағаштың дәнін, жапырағы болсын, оны алып кетуге бізде тыйым салынады. Яғни әкімшілік құқық бұзушылық заңмен де қудаланады. Біз хаттама толтырамыз, егер заңды бұзатын болса, бұл дәндерді алып кетуге, негізінен шетелге алып кетіп шығаруға үлкен қатан тыйым салынады негізінен. Яғни саяхатшылар сіздердің қадағалауларыңызда жүреді ғой? Біздің қадағалауда жүреді. Мысалы, әрбір осы алма ағашын тамашалауға келген турист, біз оларға алдын ала ескертеміз. Дәнді бірге алмауға, біздің табиғатқа зиян келтірмеуге. Себебі сондайдың бәріне біз шектеу қоямыз. Енді бұл жабайы табиғат болғаннан кейін, енді адам өміріне қауіпте болуы мүмкін, қандай жағдайлар бар?
әрбір келген турист болсын, біз оның қасында мемлекеттік инспектордың сопровождениесі арқылы ғана жүзеге асырыламыз. Себебі әр туристтің жанында мемлекеттік инспектор, біздің қызметшілер жұмыс жасайды. Гид-экскурсоводтар. Яғни ешқандай қауіп жоқ, келсе болады. Қымбатты көрермен, сіздер де келіп, мына табиғаттың тамашасын көрулеріңізге әбден болады. Егер саяхатшының жанында қорық қызметкері болмаса, олар мына бір шұңқырды қарапайым қоқыс тастайтын жерде ойлап қалу мүмкін. Алайда бұл олай емес, бұл жабайы аңдарды қорғауға арналған. Арнайы тұзды қалдырады, яғни бұл өміріне қажетті дүниелердің бірі. Қарасаңыздар, мына жерде тұзға арнайы келген маралдың іздері де жатыр. Тау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің аумағы 356 мың гектарды құрайды. Ол аумақта сүтқоректілердің 49 түрі мекендейді. Оның жетеуі Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген. Қазіргі таңда парк аумағында толық зерттеу, санақ жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мына енді осы алма өсетін аумаққа келетін болсақ, бұл аумақта негізгі мекендейтін жануарлар марал, елік, аю, жабай шошқа көп кездеседі. Өйткені бұл жер алма жабай жануарларға өте бір аз қоры болып саналады. Жанар ханым, енді қазір осы алма ағаштарының гүлденген шағы. Жалпы алдымен ағаштардың шығу тарихы жайлы айтып берсеңіз. Бұл алма ағаштары барлық алма ағаштардың арғы атасы болып табылады. Бұны Сиверс деген ғалым көріп, жаңағы зерттеп осы түрге анықтама беріп, Сиверс алмасы деп сөйтіп атаған. Бұл жабай алма ағашы енді Қазақстан бойынша көп жерлерде бар, бірақ та ең жаңа 48%-дан астамы осы Жоңғар алатауында таралғандықтан ең көп таралған жері осы жер болып саналады. Сонымен қатар Тарбағатайда, Іле алатауы деген сияқты жерлерде кездеседі бұл алма ағашы. Жалпы қазір парк аумағында қандай аумақта алып жатыр? Парк аумағында 40 гектардан астық жерді алып жатыр. Енді жыл сайын көлемі өзгеріп тұра ма? Қаншалықты көбейіп жатыр? Иә, бұл жабайы жемісті орманын қалпына келтіру жұмыстары жасалады бұл паркте. Ол деген жаңағы бізде тұқымбақтар бар, Лепсіде және Сарқанда. Сол тұқымбақтарда осы жабайы алманың дәндерін алып өсіреттегі, сол отырғыз жаңағы не сажынсыларды осы тауда өздері пландалған жерлерге күзде, көктем кездерінде жаңағындай қазып тұрып инспекторлар бар, басқа да қызметкерлер соны қалпына келтіру жұмыстарын қарқынды жасайды. Ал қандай күтім жасалады осы ағаштарға? Енді бұл жаңағы ерекше қорғалатын табиғи аумақтың аумағында болғандықтан, енді оған біз үйдегі мәдени алма сияқты күтім жасай алмаймыз әрине, бірақ та жаңағы зиянкестермен зақымданбаған сол жағына көп мән беріледі. Егер соны қандай да бір аномалия немесе ауытқулар байқаса, соны жаңағы бақылап жазатын листоктар бар, сигнализация листок, сол жерге жазып сол бойынша жұмыстар жасалады. Сонген зерттеулер жұмыстарын жүргіземіз. Мысал үшін осы аумақта
Жангалиев кезінде жаңағы ең таза деген жерлерге осы парктің аумағында 6 генетикалық резерваттар бар. Соның осы үшеуісі осы Тополевка инспекторлық орманшылығында орналасқан. Сол әрбір генетикалық резерватта мониторингтік алаңдар орнатылып, осы алманың жаңағы жылдан жылға бүткіл жағдайын бақылап отырамыз, үздіксіз бақылап отырамыз. Яғни гүлдеген кезінен бастап, анау жемісін бәрін бағалаймыз, антропогендік әсерлер бар ма, қандай да бір адамдардың несінен, соның бәрін бақылап сөйтіп отырамыз, бірақ та бізде ондай ауытқылар аса орын алмайды деп айтсақ болады. Үлкен үй, жайлылық, тамаша табиғат. Бір қарағанда барлығы оңай көрінеді, алайда бұл жерде тұратын инспектордың да өзіне тиесілі жұмысы бар. Күніне үш уақыт мұндағы ауа райын тексеріп, сондай ақ қысты күні қардың мөлшерін өлшейді, және де өрт қауіпсіздігі болған жағдайда барлығын бас штабқа жеткізіп отыруы қажет. Сағат сайын Тополевкадағы, яғни жақын жерде орналасқан өзінің әріптестеріне ақпаратты жеткізіп отырады. Сондай ақ осы үйдің маңындағы тазалыққа да жауап қажет болған жағдайда туристерді де күтіп алып, оларға осы аймақты көрсетуге міндетті. Қымбатты көрермен, біз дәл қазір теңіз деңгейінен 1200 метр биіктікте тұрмыз. Бұл сиверс алмағаштарының көп шоғырланған жері. Мамандардың айтуынша, 1800 метр биіктікке дейін өседі екен. Ары қарай енді климаттық жағдайларға байланысты ағаштың өсуіне жағдай жоқ екен. Қазір мұнда штат бойынша 185 адам қызмет етеді, оның 80-ге жуығы инспектор, яғни осы аумақты аралап, яғни осының қорғауына атсалысып жүреді. Қараңыздар, шынандай керемет табиғатқа қарағанда, оны қорғауға, аялауға құлшынысың арта түсері сөзсіз. Жер жәннаты Жетісу. Көрермен, бүгін 15 туристік жолы бар. Сиверс алмағаштары көп шоғырланған Жоңғар Алатауының керемет жерімен таныс болдық. Жетісудың тағы бір көрікті жерінде жүздескенше аман сау болыңыздар.